Шартты рай, условное наклонение. Шартты рай қимыл әрекеттің орындалу, орындалмау шартын білдіреді. Условное наклонение обозначает действие, являющееся условием для совершения другого действия. Жекеше, единственное число. Бірінші шақ: мен, дауысты, дауыссыз са, жіктік жалғауы м, буын жуан. Мысалдар: барсам, се, м, жіңішке, келсем. Екінші шақ: сен, са, н, жуан, барсаң, се, н, жіңішке, келсең. Екінші шақ: сіз, са, ныз, жуан, барсаңыз, се, ңіз, жіңішке, келсеңіз. Үшінші шақ: ол, са, жуан, барса, се, жіңішке, келсе. Көпше, множественное число. Бірінші шақ: біз, дауысты, дауыссыз са, жіктік жалғауы қ, буын жуан. Мысалдар: барсақ, се, к, жіңішке, келсек. Екінші шақ: сендер, са, ңдар, жуан, барсаңдар, се, ңдер, жіңішке, келсеңдер. Екінші шақ: сіздер, са, ңыздар, жуан, барсаңыздар, се, ңіздер, жіңішке, келсеңіздер. Үшінші шақ: олар, са, жуан, барса, се, жіңішке, келсе.